Абай ауданына қарасты Қазығұрт шағын аудандағы Ермек су көшесінің тұрғындары 9 күннен бері көгілдір отынсыз отыр. Табиғи газдың өшетін жөнде еш хабар бермеген жауапты мамандарға өкпелері қарағазандай болған халықтың жан айқайы біздің арнаға жетті. Ең болмаса көгілдір отынның қашан келетіні жөнде бір ауыз сөз айтылса деген тұрғындар өтінішін жерге тастамаған оңтүстік телеарнасының түсірілім тобы арыз бойынша түсірілім жасау барысында газ құбырының ақауын анықтау процесінде жылдамдық байқала бастады. 9 күннен бері далаға от жағып, самаурынға шай қайнатып отырған қазығұрттықтардың арасында бір ай бойы газ болмайды деген қаңқу сөзде тарап үлгеріпті. Бұл қауесетті жоққа шығарған сала мамандары кешкі 21:00-ге дейін жеткізбей Ермек су көшесіне табиғи газ таратты. Қуаныштары қойындарына сыймаған тұрғындар жағымды жаңалықтармен бөлісуге бүгін асыға келіпті. Оңтүстік телеарнасы ұжымына айтатын алғысым шексіз. Өткені менімен бірге отырмай осындай бір ақсақал келіп кетті деп ойлаған жоқ. Сондай қошемет қалып бірге менімен бірге жүріп, мен қайырды тұрам, не істеп атырмы, қалай күн көріп атырмы, соның бәрін жағдайын көріп, ғарсыз қарай адам өмір сүретін бәрін бастан кешіріп, көзімен көріп кетті. Маған жәрдем берді, ғаз келді. Епті бақта жаңа қимылдамаса, ойлақта қимылдамаса, бұлайша айтқанда, сөздің ішінің ғой. Үндемесең жатады, осы уақытқа дейін 9 күннен бері жатқан, тағы бір күн шыдармыз, 10 күн жатасылайық деген әңгіме болады ол.